Алматыдағы кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институтында да ата жолын қуған дәрігерлер әулеті жұмыс істейді. Солардың бірі рентген хирургы Арстан Мұратұлы. Арстанның атасы да дәрігер болған. Ол Қарағанды медициналық университетінде балалар хирургиясы және ортопедия кафедрасында жетекшілік етті. Ал әкесі кардиохирург. Кезінде кардиология ғылыми зерттеу институтындағы интервенциялық аритмология бөлімшесін ашқан. Арстан болса әуелі Алматыда, содан соң Литва, Ұлыбритания мен Ресейде білім алды. Новосібірдегі Мишалкин атындағы институтта жүрекке жасалатын күрделі операцияларға қатысқан. Білікті дәрігер аз уақытта 2000-нан аса операция жасап, дертіне шипа іздеген жандарға көмектесті. Кәсіби мереке қарсаңында білікті дәрігерлер марапатталып, құрметке бөленді. Я пришел в медицину. Медицина саласы бұрымнан ұнайды. Менің атам да әкемде дәрігер болған. Кейбіреулер таңдауға мұрша болмады деп айтып жатады. Ал менің таңдау құқым болды. Мен медицина жайлы өзгелерден емес, атам мен әкемнен естіп өстім. Сондықтан дәрігер мамандығына саналы түрде келдім.